Автор Кошиева Алия Жақсылыққызы. Дереккөз Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрінің блок-платформасы. Санат мемлекеттік орган жұмысы. Құрметті Әсет Өрентайұлы, мекемеміз өндірістік қауіпсіздік саласына қатысты жұмыстарды жүргізу құқығын беретін аттестат алды. Жұмыстың бұл түріне өндірістік нысандарда сараптама жүргізу ісі кіреді. Сұрайын дегенім, мекемеміз өзіміздің өндірістік нысандарымызда сараптама жұмыстарын жүргізе ала ма? Немесе аттестатымыздың барына қарамастан сырттан тәуелсіз тарапшыларды тартуымыз керек пе? Құрметті Әлия Жақсылық қызы, 2014 жылдың 11 сәуіріндегі Қазақстан Республикасы азаматтық қорғау туралы нөмірі 188 заңының 73 бап 2 тармағына сәйкес өндірісі қауіпсіздік сараптамасын аттестациядан өткен мекемелер жүргізеді. Ол өтініш берушінің есебінен және тәуелсіз мекемелер тарапынан жүзеге асырылуы тиіс. Негізі өндірістік қауіпсіздік бұл барлық біздің мемлекеттегі өндірістердің барлығында қамтамасыздандырылған. Себебі қандай өндіріс болмасын, адамзаттың өзінің жұмыс бабында, қызмет бабында өндірісте адам өмірін сақтау. Бұл деген өте ғылымда жоғары тұрған саты, себебі барлығы қандай табыс болмасын, қандай өндіріс болмасын, ол адамның өміріне байланысты.